Экспо 2017 көрмесінің Астанада өтуі бұл мемлекет жеңісі. Сол себепті Алматы шаһарындағы барлық жиын шаралар осы тарихи маңызды тақырыпты айналып өткен емес. Дүниежүзілік көрме Қазақстанның атын шартарапқа танытып қана қоймайды. Сонымен қатар жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. 103 мемлекеттің Қазақты қолдап дауыс беруі елдің 20 жылда жеткен жетістіктеріне берілген баға десті барша жұрт. Орта азиялық тарихи мәдени өзара сәйкестілік. Осындай атаумен жылда өтетін халықаралық семинар биыл да өз жалғасын тапты. Бұл қазақ, өзбек, қырғыз, түркмен, яғни бауырлас елдердің Алматыда 6-шы мәрте бас қосуы. Семинар осы аталған әр мемлекеттің ортақ шаңырағы болу керек дегенді көздейді. Яғни бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығару керек. Ал семинарда көтерілген басты тақырып Экспо 2017 көрмесі. Қазақстан жеңісін өзінің жеңісі деп білетін туыс ағайындар мерейлі мезетпен елімізді құттықтап, тілектерін жаудырды. Экспо деген ал өзі өсіп атқан ғана мемлекетте болады. Артта қалған мемлекетте болушы мүмкін емес. Бұл Экспоның ұшыл Қазақстанда болып атқаны дағы, демек, біздің бордош қазақ туғандарымыз алдыға жақсы кетіп атады. Жылайым, игілік қалайым мен. Ошол Экспода дағы менің қазақ туғандарымдың жаңы жүрілгілері, жаңы жетішкендері хабар арқылы бүтінде дүниеге тарқап тұрсын. Үлкен сол ерекше мағынасы бар, сол көрме болайын деп тұр. Қазақстанның өзіне жаңа мүмкіндіктер туғызып отыр. Және де біздің жалпы өз-өзімізді сезінуіміздің деңгейін көтереді, жоғары көтереді. Және де біздің ғылымы техника жағынан сол дамуымызға үлкен үлес қосатын бұл үлкен жаңалық. Назарбаевтың президентіміздің өзінің ерекше үлесі бар. Бұл қуаныш күллі қазақтыкі, әсіресе қазақ жастарыныкі. Өйткені бұл дүниежүзілік көрме өсіп келе жатқан жас толқынның жаңа өміріне жаңа серпіліс бермек. Бүгінде әр алматылық жастың айтатыны Экспо 2017. Өйткені олар бұл көрмеге үлкен үмітпен қарайды, көп сенім артады. Қазақстан үшін 2017 Экспо көрмесін өткізуге өткізу бұл өтен бұл үлкен жетістік, бұл мемлекет үшін жеңіс, себебі бұл көрме Қазақстанға жаңа технологиялар, жаңа білім, жаңа мамандар тәжірибесін әкеледі. Экспо 2017 көрмесін өткізуді өз қанжығасына байлаған Қазақстан өзінің мүмкіншіліктерін күллі әлемге тағы бір рет дәлелдеді. 2017 жылы өтетін бұл тойға 5 миллионға жуық шетелдік қонақ келеді деп күтілуде. Бұл еліміздің туризм саласына да оң әсерін береді деген сөз. Сол себепті қазақ жастары жаңа технологиялар, инновациялық жобалар, жұмыс орындары бәрі де Қазақстанды дамытудың жаңа сатысына көтереді деп сенеді. Әсем Изатқызы, Талғат Бекпенбет, ұлттық арна.